Теміртау қаласындағы өлкетану мұражайы тұрғындар арасында ерекше байқау ұйымдастырып отыр. Өнер додасына қолдан шырта жырша жасаған кез келген адам қатысалады. Қазірдің өзінде қала жұрты байқауға 250 шырша келіп тапсырыпты. Оның бірі шырпыдан, ал енді бірі кофе дәнінен жасалған. Қатысушылардың ең жасы 6-да болса, ересегі 54 жаста. Жеңімпаздарды көрмеге келген көрермен анықтайды. Байқау қорытындысы қаңтар айының 13-інде шығарылмақ. Басты идеясы бұл көрменің, ол жаңағы қоршаған ортаны сақтау, осы қолда бар заттардан жаңа шырша жасап, енді мүмкіндікше болғанша жаңағы осы жасыл ағаштарды кесіп, құртпай енді соны сақтау. А екінші жағынан ол жаңағы қаламыздағы шығармашыл тұлғаларды табу.